Бүгін Жамбыл облысына Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Назиля Раззак іссапармен келді. Мемлекет басшысының тапсырмалары аясында атқарылатын шаруаларды насихаттаған депутат ауданның тыныс тіршілігін бағамдады. Ары қарай халықпен кездесу өткізіп, аудан бойынша сот қызметкерлерінің жұмысын сараптады. Сондай-ақ Сарыгемер ауылының су құбыры желілерінің құрылысымен танысты. Саргемер ауылдық округіндегі Саргемер ауылының су құбыры желілері және су қабылдау ғимаратының құрылысы өткен жылдың 12-ші қарашасында аяқталған. Жалпы құны 3,2 миллиард теңгені құрайды. Ал су құбыры желілерінің жалпы ұзындығы 116 километр. Атаулы нысан бүгінде ауылдық округтің 64% ауыз сумен қамтып отыр. Жыл соңына дейін 5000-ға жуық түтіні бар ауылдың ауыз сумен қамтылу көрсеткішін 80%-ға жеткізу жоспарда бар. Ғимаратпен танысқан халық қалаулысы халықта ауыз сумен қамту қоғамдағы басты мәселенің бірі екенін айтты. Мемлекет басшысы өз сөзінде қоғамды толғандырған әлеуметтік-экономикалық проблемаларды шешу жөніндегі бір қатар міндеттерді атап өткен болатын. Оның ішінде бағаның өсуі, тауарлардың жекелеген түрлерін жеткізудегі бөгелістер, азық-түлік қауіпсіздігі, халық табысының төмендеуі, сондай-ақ елді мекендерді таза ауызсумен қамтамасыз ету мәселелері бар. Бүгін Байзақ ауылына келіп, таза ауыз су құбырының құрылысын жұмысымен таныстым. Осы ауданға қарысты 43 елді мекенін 30-ы ауыз сумен қамтылған. Ал қалған ауылдар бойынша 2021-2025 жылдарға арналған жоспарға сәйкес нақты жұмыстар қолға алынған. Жалпы осы іссапарым барысында барлық жерлерде халықпен кездесіп, Аманат партиясының азық-түлік бағасының өсуі, халық табысының төмендеуі, жер мәселесіне қатысты жұмыстары туралы да баяндадым. Келесі кезекте халық қалаулысы аудан сотының жұмысымен танысты. Сондай-ақ халықпен кездесу өткізіп, көрмелі мәселелердің назарға алынатынын айтты. Мағжан Нұрымбасар, Ислам Құдиярбек, Ерболат Жақаш, 77 News.